Президент жолдауы 5 бағдардан тұрады. Әуелгісі жаңа экономикалық саясатты жаңғыртуға бақталса, екіншісі нақты секторды дамытуды көздейді. Үшіншіден ел болашағына арналған стратегиялық инвестицияға басымдық бермек. Төртінші мемлекеттік басқару ісі қайта жаңғыртылады. Реформаның 5-ші бөлімі заң және тәртіпті реттеуге бағытталды. Алдымен жаңа экономикалық саясат бағдарына тоқталсақ. Біріншіден бағаны әкімшілік жолмен реттеуден бас тарту көзделген. Бұл дегеніміз монополиялы нарықтарда тарифті инвестицияға айырбастау деген жаңа тариф саясат. Екіншіден экономиканы одан ары монополиясыздандыру үшін нақты институционалдық шешімдер қабылданады. Қазір жұмыс істеп тұрған операторларды бәсекелі ортаға беру қажет. Үшіншіден келер жылы жаңа салық кодексі әзірленбек. Төртіншіден ашық кедендік басқаруға басымдық берілді. Бесіншіден бюджет саясатының моделі реформаланып, жаңа бюджет кодексі әзірленді. Одан соң кәсіпкерлік салаға жүйелі түрде қолдау көрсетілмек. Бағдардың 7-ші жоспары мемлекеттік пен жекеменшік сектор серіктестігінің жаңа үлгісіне көшу бағытталған. Отандық бизнес үшін несие ресурстарының тапшылығын шешу көзделген. Өнім өндірудің негізгі фактор жер. Соңғы бөлім кәсіпкерлерге жер телімдерін ашық әрі әділ бөлу мәселесіне реттеуге арналған.